Құрметті көрермен, біз эфирімізді ары қарай жалғастырамыз. Мінекей біздің студиямызға қадірлі мейманымыз да келіп жайғасты. Ендеше қарсы алыңыздар Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, әнші Сұлушаш Нұрмағанбетова. Сұлушаш апай, қайырлы таң дейміз сізге. Сендерге де қайырлы таң. Қайырлы таң қазақ елі. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім өте жақсы. Ерте тұрдым. Ерте келдім. Иә, ерте келдім. Біздер енді жастар сияқты емес. Уақытымен жүруге тырысамыз, сондықтан өзіме де ыңғайлы болсын деп және келген жерімде мынау қарсы алып жатқан мына Алматы каналының қыз жігіттеріне де жаңағы ой апай келмеді қайда жүр қонақ деп таңатқаннан жаңа уайымдамасын деп уақытымен келіп асықпай шайларыңды кофелеріңді ішіп қазақ арты жоқ екен енді шайларыңды ішіп отырмыз. Барлығын ұйымдастырамыз алла бұйыртса. Иә, оның барлығын ұйымдастырамыз. Жаңа құрметті көрермен, енді бір жарнама кезінде Сұлушаш апаймен біраз әңгіме өрбіттік. Соның арасында қазіргі жастар мен бұрынғы жастардың айырмашылығы дейміз. Енді біз Алматы жайлы көп әңгіме өрбітеміз осы студияда. Сұлушаш апай, енді өзіңіз осы Алматының төл тұрғыны ретінде енді айта қойыңызшы, қазіргі Алматы қалай өзгерді, қаншалықты өзгерді және де сол өзгерістер сізге ұнайды ма? Немесе бір ұнайтын жерлері бар ма? Ұнамайды. Ұнамайды деп айтпаймын. Сонау 18 жасымда Алматының табалдырығынан аттадым. Мен Нарынқолда туып өскенмін. Сонда Нарынқолда жүргенде Нарынқолдың бер жағында бір где-то 7-8 километрден кейін Қызылыш деген мынандай тау бар. Соның қасымен Алматы қартай тау жол жүреді. Ойлайтын таудың ар жағында не бар екен деп. Кейін сол не бар екенді көрдік. Өнердің арқасында мен мектепте оқып жүргеннің өзінде Нарынқол халық театры деген болды. Қазақстан бойынша халық театрлар деген көп болатын. Ауылдағы өнерлі жастарды жинап, сонда халық театрын құрмет атағын жеңіп алатын. Сол халық театры мен талай гастрольдік сапарға шықтым. Сол мына таудың ар жағында не бар екенді талай тауды астық. Жылда-жылда Қырғызстанға барамыз. Сол Қырғызстанға барған сайын мен 13 жасымда жаңағы Таңсыр деген атақты әнді үйрендім. Ол 1964-65 жылдар. Содан кейін күні бойы балалармен ойнап жүремін де. Кешке жақын солай үйренген әнді айтып шығып жүрдім. Қырғызстанның жаңағы болмаған жері жоқ. Жылда-жылда барамыз және гастрольдік сапармен, театрмен. Сөйтіп менің өнер жолым сонау баяғы 13-14 жасымда басталып кеткен. Үлкен профессионал сахналарменен. Сөйтіп кейін Москваға сол Нарынқол халық театрының құрамында барып, бүкілодақтық көрме деп атайды, ВДНХ деп атайды. Сол жерде өнер көрсеттік. Керемет әдемі Москваны сол көрдік. Оны да көріп келгенін... Алғаш баруыңыз ғой. Алғаш баруыңыз ғой әрине. Самолетіне мініп, пойызмен жүріп, сөйтіп керемет сондай кезде болған. Енді өнерге кішкентай кезімнен сондай әуес болдым. Ал Алматыға келдік жаңағы өзің айтқан сұрақ. Алматыға келгенде эстрада студиясына оқуға түстім. Роза Бағланов апам айтқан, сәулем, сәулем, сәулемсіңді айтып, соны Роза апай, Нарынқолдан Роза Бағланова болып келген мен. Осыңғы дауысым емес, апайдың дауысы. Ол кезде білмейміз ғой, біз радиодан үйреніп аламыз, телевизор жоқ. Ана колхоздың клубының түбінде бір не бар? Шелек сияқты радио. Содан жаңа нені үйреніңіздер деп, алдымен әннің сөз бір рет айтқызады, артынан әннің сөзін жазғызады. Жазыңыздар қағаз қаламдарыңызды дайындап деп. Радиода. Сол радиодан демек сіздерге жаңа бір нұсқау беріп, бір кішкене. Иә, әртүрлі әншілердің жаңағы айтатын әндерін сөйтеді, радиодан хабар айтқызады, артынан ән үйреніңіздер деген программа болған. Сол радио. Сол кезде қараңызшы, Сұлушаш апай, сол кезде мысалы осы қазақ дәстүрлі әндерді, жалпы қазақ өнерін насихаттау жақсы бір деңгейде болды. Сол радиодан айтып жаңа қаламдарыңызды алыңыздар деп. Ал енді қазір енді жаңа өзіңіз айтқандай, қазір енді өзіңіз сахнада қаншама жылдар жүрсіз, енді 50 жылдан астам уақыт болды. Өзіңіз биыл осы мерейлі жасқа келіп отырсыз. Және де бізде қазақтарда мынадай керемет бір ұғым бар. Әдемі қартаю деген. Сол ұғымды сіз өзіңіз қалай түсінесіз? Е, алдымен Алматыға жауап берейін. Айтылмай кетті дейді ғой. Алматыға келдік, келіп эстрада студиясына тапсырдық, бітіргеннен кейін мәдениет министрінің жолдамасымен Қазақконцертке әнші болып қабылдандым. Оның арасында әңгіме өте көп. Мен Бағланова болып келдім, бірақ Сұлушаш Нұрмағанбетова болып эстрада студиясына шықтым. Мен өзімнің табиғи дауысымды қойды аға. Бекен Жылыспаев менің жаңағы
сол менің ұстазым. Эстрада студиясында. Енді қазақ концертке бардым. Табалдырғынан 20 жасымда аттадым. Ол кезде қазақ концерт Көкбазардың жанында болатын. Қазіргі Құршақ театр тұрған жер. Үй сол біздің қазақ концерт. Ол жерде Мүслім Абдуллин, Жамал Омарова, Шара Жиенқұлова, Роза Бағланова, Жүсіпбек Елебеков, Шертпек үйдің шебері Мағауия Хамзин, Назидолла Есқалиев, Рабиға Есімжанова, Ләззат Сүйіндікова, Биғай Шанкарбекова, Нұрсұлу Тапалова. Бәрін көзімізбен көрдік. Оның бәрі біздің қазақтың қайталанбайтын тұлғалары. Олар аңыз адамдар. Олар ешқашанда мен жұлдыз едім, ай едім деп ешқандай мен мына жеке нөмірде жатуым керек, мен бүйтуім керек демеген өте қарапайым адамдар. Сол кісілерден қарапайымдық жоқты. Сонымен Алматының Көкбазары қазіргідей емес, басқадай болатын. Кішігірім болатын сол кезде. Жоқ, бәрі қарапайым, тайпақ үйлер сияқты сондай болған. Қазір кейін-кейін өзгерді. Енді тіпті қазір естіп отырмыз, Көкбазарды түбімен алып тастайды екен, қайтадан не қылады екен деп. Ол Көкбазар деген біздің Алматының тарихы ол. Бүткіл Алматының бұрыш-бұрышына барып, сол жерден көксөктің бәрін сол жерден алады. Қайда барасың? Көкбазарға барамын деп кететініміз. Алматының қай бұрышында тұрсақ та. Енді әрине көп өзгерді. Өзгеріске қуанамыз. Кейін мына республика сарайы салынды. Гүлжахан Галиева эстрада студиясын 1965 жылы салды, ұйымдастырды, сол эстрада студиясын ашты. Одан не бүткіл Қазақстанда жүрген жұлдыздардың 70-80% сол студия бітірді десем, артық айтқаным емес. Апай содан Гүлдер ансамблін құрды. 1-2-3 выпускадан. Содан кейін Қазақ циркін құрды апай. Өкінішке орай өзі 20 жыл басқарды эстрада студиясын, бірақ апай өзі ұстаз етіп алған Жүсіпбек Елебековтің ағамыздың аты беріліп кетті. Негізінде қалай болу керек еді? Гүлжахан Галиевнаның аты беру керек еді. Сұраушы, іздеуші жоқ. Енді біздің арманымыз студияда оқып жүрген. Бастап жаңағы біз жан жаққа үлкен орындарға хат жазып жатырмыз. Өзі ашқан қазақ циркіне Гүлжахан Галиевнаның атын берсе деген арманымыз бар. Көзімізше қазақ циркі салынды. Мен ол кезде студияда оқып жүретінмін. Гүлжахан Галиева бізді қазақ циркі ашылғанда алып барды. Ауылдан келген бала қазақ циркінің ішінде кіріп анадай өнерді көру. Аттың керемет астынан кіріп үстінен шыққан жаңағы міне қасқырдың үстіне жаңағы не от жүрген ондай әлгі даланың тағыларын менен анау үйлестіріп қоймен қасқырды ешкіні бәрін. Сөйткенде бірінші рет көрдік керемет. Алғашқы сол кездегі Алматы енді әрине басқаша болды. Енді бастамаларыңыз енді жаман емес. Енді бұл мәселені ары қарай біз кейінірек талқылаймыз. Енді енді қазір бізде жарнама тұр екен кезекте. Сол жарнамаға кезек берейік, содан соң біздің әңгімемізге қайта ораламыз. Бопты. Құрметті көрермен, мінекей біз енді сұхбатымызға қайта оралдық. Сол шашапайымызбен жарнама кезінде де әңгімеміз таусылмас, айтарымыз көп. Сол себепті енді тікелей эфирде жалғастырайық. Сол шашапай жаңа айтып кеткенде 70 жасқа толып жатырсыз. Осы мерейтойға байланысты бір іс-шаралар ойыңызда бар ма? Енді мына міндет болмаса, қазір уже уақытты алып дайындалып та болатын еді дайындалуға. Негізінде мен сахналық киімдерім, әндердің аранжировкасын жасап жатырмын. Республика сарайына телефон шалып, осы октябрь айына уақыт алып қойдым. Ол белгісіз. Мына індетке байланысты жағдай қалай болады? Халықтың жағдайы қалай болады? Республика сарайына 3000 халықты жинау оңай емес. Концерт өтер ау, бірақ енді ана жерде солай анда 5 адам, мында 5 адам отырғаннан халық бұрынғыдай отырып, бізде рахаттанып, қауышқанымыз жақсы ғой халықпен. Ең бастысы халықтың мынау денсаулығы жақсы болып, осы індеттен аман есен құтылып, бәрібір орнына түссе екен деп ойлаймын. Иә, енді айтқаныңыз келсін, Құршақ апай, енді республика сарайына 3000 халықты жинау әлдеқайда қиын, білеміз, бірақ дегенмен сізге ол оп оңай, өйткені халық сізді жақсы көреді, шын ниетімен, жүрегімен. Енді осындай сіздей осы халықтың махаббатына бөлену үшін осы жалпы өнер адамдары қандай болу керек, қандай қасиетке ие болу керек? Енді мен әр адам тіпті әнші болсын, мұғалім болсын, дәрігер болсын, тіпті өздеріңде ешқашан ойламайсыңдар, мен көпшілік ұнай қойсам екен, айналам ұнай қойсам екен, ылғи мен жақсы болып жүрсем екен деп. Адам пенде. Мүмкін біздің бір неміз, жаман қасиеттеріміз бар шығар.
енді осы уақытқа дейін артымнан бір жерге сөз жазылып, бір жаман сөз айтылып көрген жоқ, естіп те көрген жоқ, енді оны ойлап та көрген жоқ, және мені халық жақсы көрсе екен деп. Енді қалай табиғатым жаралған, солай болып жүрмін әйтеуір енді. Шынайы келбетіңізбен, және де шынайы махаббатқа иеленіп отырсыз да көрермендердің тарапынан. Солай сияқты. Солай сияқты, біз оған куәміз, білеміз. Иә, Сұлуша шапай, енді сізге шын жүректен барлық жақсылық тілейміз. Енді мынау мерейлі жасыңыз құтты болсын, өміріңіз ұзақ болсын, бақытты болсын. Таңғы студия ұжымының атынан сізге барлық жақсылық тілейміз, шын жүректен, шын ниетпен. Енді дәл қазір осы сәтті пайдалана отырып, өзіңіз біздің мына қалың жұртқа, көзі қарақты көрермендерге өзіңіздің бір таңғы тілегіңіз болса. Құрметті қазақ елі, құрметті Алматы телеарнасының көрермендері, сіздерге барлық жақсылықтар тілеймін. Дендеріңіз сау болсын, қатарымыз сейілмесін, халық аман болсын. Халықтың арқасында біздің әнші болып, жұлдыз болып жүргеніміз сіздердің арқаларыңызда. Елдің амандығын тілеймін, дендеріңізге саулық тілеймін. Мына Алматы арнасына да көп рахметімді айтқым келеді. Осы мерейтойыма байланысты, мерейлі жасыма байланысты, қыздың жасы 18 дейді, айтып қойып жатыр енді. Кейбір адамдардың құлағына алтын сырға деп айтады дейді. Құрдастарым ғой енді. О, айтып жатқаным. Сол енді аман болайық. Әр күндерің көңілдесін. Осындай жақсы хабарлар молая берсін. Жақсы тілектер, жақсы сөздер, жақсы жаңалықтармен елді қуанта беріңдер. Айтқаныңыз келсін, айтқаныңыз келсін. Сізге көп-көп рахмет. Алтын уақытыңызды бөліп келген үшін сізге рахмет. Әр дайым есіп күліп ойнап жүре беріңізші, әп әдемі болып. Рахмет, әлі де көп әңгімем айтмай қалдым. Оны біз енді келесі бағдарламаларда бөлек арнайы бір аңдатпа жасаймыз. Бұйырса соған арнайы. Сұлуша шапай, шығармашылық қуатыңыз сарқылмасын, денсаулығыңыз мықты болсын. Әрқашанда осындай ашық жүзді өзіңіздің керемет мінезіңізбен алып әдемі қалпыңызбен жүре беріңіз. Рахмет, айналайын. Ал құрметті көрермен, мінекей бізге берілген уақыт осымен тәмам. Біз жұмысымызды аяқтаймыз. Ертең осы уақытқа кездескенше сау саламатты болыңыздар. Әрқашан Алматы арнасы қосулы болсын. Амандықпен жүздескенше.